Өзге ақпарат. Пушкин атындағы Түркістан облыстық әмбебап ғылыми кітапханасында Құрмет орденінің Ғабит Мүсірепов атындағы сыйлығының иегері, Қазақстан Республикасының қайраткері, журналист, жазушы Күлия Смайылқызының 60 жылдық мерейтойына орай «Бір гүл, бір тағдыр» атты кездесу кеш өтті. Іс-шара барысында Күлия Айдарбекованың мерейтой қарсаңында жаңадан жарыққа шыққан «Қазақ қызы» кітабы насихатталды. Кітаптың мазмұнына назар аударсаңыз, қыз бен қызғалдақтың бейнесі суреттеледі. Сондай-ақ кітапта негізінен қазақ қыздарының тағдыры бейнеленіп, гүлге теңеледі. Тәрбиелік мәні бар бұл кітап оқырманның рухани жан дүниелерін байытып, әсерлі әңгімелермен ерекшеленеді. Бүгін міне соның жалғасындай Пушкин кітапханасында әпкемізбен кездесу өтіп жатыр. Бұл енді тек қана 60 жылдық мерейтойын тойлауға емес, бұл жерде кітаптың таныстырылымы десе де болады. Өйткені кітапханаларда не үшін кездесу өтіп жатыр? Өйткені кітапхана бұл кітаптың орталығы. Сондықтан «Қазақ қыз» деген кітапты осы Пушкин кітапханасының оқырмандарына таныстыру үшін осы кездесу өткізіліп жатыр. Сондықтан әпкемізге толағай табыс тілейміз. Осы іс-шараны ұйымдастырып жатқан осы мекеменің басшысы Шәрбану әпкемізге, оның ұжымдастарына, жұмысына береке табыс тілейміз.